Казахстанда коронавирус жұқтырғандар күрт көбейді. Соңғы аптада қатерлі індет табылған науқастар саны елімізде екесе артқан. Бір күннің ішінде тежі вирус 600 азаматтан анықталып, қызыл аймақтар белгіленді. Олар Павлодар, Қостанай, Шығыс және Батыс Қазақстан облыстары. Өзіңіз білесіздер, дүние жүзінде бүгінгі күні екінші толқын басталды. Басталды деп хабарлап жатыр. Сонымен қатар соңғы екі аптада бізде өсім, ауруға шалдығу өсімі жоғарылап бара жатыр. Ол Шығыс Қазақстан облысында, Солтүстік Қазақстан облысында, Ақмола облысында, Павлодар облысында ауру жұқтыру сандары өсіп жатыр. Ал қалған өңірлерде бүгінгі күн эпидемиялық жағдай әзірге жаңағы тұрақты. Коронавирусты пневмония жұқтырғандар да азаяр емес. Тіпті соңғы тәулікте індеттің бұл түрі 179 қазақстандықтан табылған. Өкінішке орай оның үшеуі көз жұмған. Мұның себебін дәрігерлер көрші елмен байланыстырады. Айта кетейік, қазір вирус Ресейде қайта өршіп, кесірінен Қазақстанның шекаралас облыстарында науқастар саны көбейді. Масканы егінен түсіріп тағу ол режимді бұзуға жатады. Сондықтан бұл жаңағы талапты бұзған азаматтарға айыппұл салу толық заңмен қарастырылған. Жалпы бүгінгі күні бізде айыппұл толығымен 83340 теңгені құрайды. Ал 7 күн ішінде соны төлейтін азамат болса, ол 41670 теңгеге жеңілдетілген. Нұрсұлтан қаласы сары аймақта тұр. Егер елордада індет қайта өршіп, науқастар саны 50-ден асса, онда қызыл аймаққа енеді. Айта кетейік, Шымкент қаласы бүгінде жасыл белдеуде тұр.